Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін қатпарлы қамырдан жасалатын өте дәмді самса дайындайтын боламыз. Достар, каналыма тіркеліп қойуды ұмытпаңыздар. Қатпарлы қамырды әрине өзім жасаймын, оның рецептісін алдағы уақытта бөлісетін боламын. Самсаның негізгі құрамы видеоның астында описание бөлімде берілетін болады. Начинкасына жаңадан тартылған сиыр етін, пияз, және тұз, қара бұрыш, кішкене паприканы аламыз. Қатпарлы қамырды алдымен екіге, сонан соң бірнеше кішкентай бөліктерге бөліп аламыз. Әрбір бөлікті осылай қолымызбен домалықтап, күлшелеп аламыз. Домалақ күлшелеріміз кеуіп қалмас үшін бетін орамалмен жауып қоямыз. Начинкамызды дайындаймыз. Жаңа тартылған сиыр етінен фарштың үстіне алдымен пиязымызды саламыз. Тұз, қара бұрыш, аздаған паприканы қосып, жақсылап араластырып аламыз. Начинкамыз дайын болды, қамырға кірсейік. Пергамент қағазын төсеп, дайындап қоямыз. Әрбір күлшені жұқалап, жайып аламыз алдымен. Қамырдың ортасына начинкамызды саламыз. Самса формасын келтіріп, жайлап қамырымызды бүктейміз. Екі жұмыртқаның сары ұзын дайындаймыз. Сары ұзбен барлық самсаның бетін жақсылап жағып шығамыз. Самсаның бетіне қара күнжіт дәндерін себеміз. ...180 градуста қызып тұрған пешке самсамызды пісіреміз. 30 минут. Менде қамыр артық қалып қойғандықтан, сырмен жасалынатын самса жасаймын деп шештім. Дөңгелектеп, жұқалап жайып, ортасына көбіктеп кесілген сырды саламыз. Және дөңгелектеп бүктейміз. Піскен самсаларды пештен аламыз. Самсалар өте ыстық, жайлап, абайлап ыдысқа сала бастаймыз. Бүгін осындай қатпарлы қамырдан жасалынған
сондай дәмді самсаның рецептісімен бөлісіп отырмын. Менің каналымда көп деген тағамдардың рецептілері бар. Сілтемелерін төменде видеоның астына қалдырдым. Менмен болғандарыңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.